Биыл Екібастұзда 50 ойын алаңшасы орнатылады. Міне дәл осылай деп тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің бас маманы Ибрагим Досанов мәлім етті. Бұл жұмыстарды мердігер ұйым Петропавлдық Стронг Сервис серіктестігі қолға алған. Одан бөлек ағымдағы жылы ескі ойын алаңшаларын қайта жөндеу жұмыстары жанданбақ. Оған Алатау Стронг Сервис мердігер ұйымы жауапты. Сондай-ақ 22 әлеуметтік нысанның аумағына асфальт төселмек. Бұл 10 мектеп пен 12 балабақша. Жуық арада жұмыстар басталады және 1 қыркүйекке дейін жалғаспақ. Жұмыстарды мердігер ұйым Екібастұз теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізбек. Ауыз толтырып айтарлық жұмыстардың бірі шұңқырлы жолдарды жөндеу жұмыстары. 91 мың шаршы метр аумақтағы ағымдағы жұмыстарды қарағандылық мердігер ұйым Жылстрой 2030 серіктестік атқармақ. Бүгінгі таңда біз жолдардағы шұңқырлы жұмыстарды Абай, Әуезов, Кеншілер, Бауыржан Момышұлы, Торайғыров, Астана көшелері бойынша жүргіздік. Қазіргі таңда ауыр айының қолайсыздығына байланысты жұмыстар тоқтап тұр. Бірақ жақын уақытта Мәншүк Мәметова мен энергетиктер көшесі қиылысындағы ағымдағы жөндеу жұмыстары атқарылады. Бұдан бөлек бұл жұмыстардың ішінде жолдарды жөндеу де бар. Екібастұздың 2 майысы мен Сарықамыс арасындағы жолына асфальт жабынын төсеу биыл аяқталуы тиіс. Ал енді Екібастұздың 1 майысы мен Басқамыс арасындағы жолының қалған бөлігіне асфальтты бетон қоспасын төсеу жұмыстары 2024-2025 жылдарға бөлініпті. Сондай-ақ Ақкөл ауылынан Исабек Ишан кесенесіне дейінгі жолды жөндеу жұмыстары 2025 жылға жоспарланған.